Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурдо аудармашы Айгүл Жумашқызы. Алдымен аңдатпа. Талап нақты, сапа мен мерзім. Бүгін облыс әкімі студенттер үйімен жабық бассейн құрылысын тексерді. Бір берген тапсырманы дұрыстап жасалмайсың. Құранның жаңа аудармасы мен тәфсірі жарық көрді. Жаңа еңбек Құран аяттарын жастарға жеңіл түсіндіріп, деструктивті ағымдар арбауына кетпеуін көздейді. Бұл Құранның ерекшелігінде сол ихтилафты, жаңа талас мәселелер бар. Сол талас мәселелерді кеңінен түсіндіріп кетеді. Кеген ауданында теңдессіз көкпар өтті. Көрші Райымбек аудан азаматтары қатысқан жарысқа 500 атқұмар қатысты. Жарыс жақсы өтіп жатыр. Бұл ата-бабамыздан келе жатқан жарыс қой, бұл қанға сіңген нәрсе. Күн күрт жылынып, қар көбесі біртіндеп сөгіле бастады. Үкімет көктемгі су тасқының алдын алу бойынша кешенді шаралар қабылдап жатыр. Асқар Маминге берілген ақпарға сәйкес 880 арнайы транспорт 13.5 мың тонна жанар жағармай дайын. Оқыс жағдайлар бола қалса, тұрғындарды эвакуациялайтын 1700 қабылдау пункті белгіленген. Төтенше жағдайларға жауапты тұлғалар мәліметінше республика бойынша жолдар бойынан 460 қауіпті аймақ, 66 көпір, 850 су өткізетін құбыр бақылауға алыныпты. Қауіпті кезеңге Алматы облысы да сақадай сай отыр. Бұл мақсатқа 2 миллиард 100 миллион теңге бөлініпті. Амандық Баталов селекторлық кеңестен соң аймақ қауіпсіздігіне жауаптыларға нақты тапсырмалар берді. Талғар, Жамбыл, Панфилов, Алагөл аудандарын ерекше атады. Бартоғай күрті ағышқы су қоймалары деңгейін бақылауда ұстауды талап етті. Қараңдар, жарай ма? Но не расслабляйтесь. Мешкатара, другие дела, техника. Все, сразу же мобилизуйте, организация. Ну, если где-то по вот этим республиканским трассам, Ержан, посмотрите. Я на жақтан су келгенде, чтобы жиналып, су жерде озеро боп, через дорогу перелива не было. Түсіндің ба? Перелив болса, сразу размыв пойдет. Начнет размывать и жол кетіп қалады. Ты вот селектор проведи. Хорошо. И самое главное сейчас, вот запрет в горы. Сейчас идет обильное таяние. У кетсе это опасно. Вот, почти шарат. Поэтому вот эти вот в походы в горы, все это карандаш. Облыс орталығындағы бірегей нысандар белгілі мерзімде бітуі тиіс. Бұл студенттер жатақханасы мен жабық жүзу бассейнінің құрылысына қатысты. Енді өңір басшысы Амандық Баталов бұл нысандарды апта сайын арнайы барып көріп, бақылауында ұстайды. Жатақхана құрылысы өткен жылы сәуірде басталғантын. Бас медігер Астана құрылыс компаниясы. Берілу мерзімі жылжи-жылжи наурызға белгіленді. Жауаптылар салғырттығы мен құрылыс баяулығы себеп. Амандық Баталып студенттер үйі жобасын архитектор Қаби Баулықовпен бірге өзі сызғантын. Орындаушылар талабынан шықпай жатыр. Ғимараттың іші түгіл сыртындағы жұмыстарға көңілі толмады. Маңындағы аквапарк аумағын сатып алып, абаттандыру жұмыстары басталуы тиіс болатын. Бұл мәселе де олқылықтар көп. Бәрлігін тұрсындар, все занимайтесь этим общежитием, все суда ходите, слушай, ни один из вас не владеет ситуацией. Мына туралы мен он рет айттым совещанияда. Тебе сказала, я кем у города. Студенттер үйінің іші ғана емес, ауласы да өзгеше болуы тиіс. Нысан айналасындағы демалыс орындарына қойылатын орындық, тас төсегіштер мен жарық шамдардың барлығы сапалы болуы шарт. Осы орайда Амандық Баталов демалыс аймағына қойылатын сапалы құрылыс материалдарын іріктеді. Облыс басшысы нысандағы құрылысшылар саны аздығына кейіді. Я каждый день утром проезжаю. Я чтоб здесь видел, чтоб кипело здесь работа. С понедельника. Уже все, вот все, весна.
Жатахана 288 орындық толық заманауи үлгіде, кескін келбеті көз тартады. Мұнда оқу, кинозалы, асхана, жаттығу бөлмелері мен кітапханалары болады. Алайда жұмыс барысында кемшіліктер бар. Мәселен, Амандық Ғаббасұлына жатын бөлмелердегі төсектер сапасы мүлде мұнамады. Дереу ауыстыруды талап етті. Я думал двухъярусный, как раз, я думал, нет, что такой что за вот это? Убирай его, чтобы не было. Не надо мне. Двухъярусный, я же не думал, что вы такой поставили. Хуже это поставили, на кстати. Двухъярусный деревья, ну не такой же. Переделывайте деревянный. Облыс әкім Амандық Ғаббасұлы кино оқу залы студенттер асханасының да жай күйін көрді. Бөлмелердің іші ашық түсте болуын тапсырды. Бастысы жөндеу жұмыстары уақытылы әрі сапалы бітуін талап етті. Безендіру жұмыстарын да назардан тыс қалдырмады. Вот туда вот қазақтың қызы, вот там на коне, там этот, что, природу, там другая тема. Ну, вначале мне покажите вот это, эскиз. Что хотите нарисовать? Қысқасы, жатақана құрылысы барысы әкімге ұнамады. Нақты нұсқау тапсырмалар берді. Орындалуын өз аптасына бір рет тексеретінін ескертті. Такой объект мы построили. Вот, вот. Давай, берись. Начинай. Мынаның бәрін дұрыстап, то, что я сейчас сказал, переделать. Эти кровати не пойдут. Не позор, слушай. Такое здание построить и благоустройство тоже никто не занимается. Мынаны мен өзім қолыммен сызып берген. Как можно такой объект строить? Жандарын ашымайды. Амандық Баталып Талдықорғандағы жабық кешендегі су бассейнінің құрылыс жұмыстарын да көзбен көрді. Халықаралық талаптарға сай спорт кешені құрылысы былтыр көктем айында басталған. Ал жоспар бойынша ел игілігіне биыл шілде айында қолданысқа берілмек. Жалпы жабық кешендегі су бассейнінің көлемі 4 гектарға жуық. Қазір бұл жер алып құрылыс алаңына айналған. Бүгінде құрылыс жұмыстарының 70% аяқталған. Жалпы бұл нысан Қазақстан былай тұрсын Азия құрлығында баламасы жоқ. Өйткені құрлықта теңдессіз бассейндердің бірі болары ақиқат. Я вот здесь буду смотреть вот уже. Хорошо? Я не говорю, базис есть базис. Вот. Это профессионалы высшей степени. Но будет требование очень жестко. Елена Серікбайқызы, Жаслан Шымкенде, Жетісу телеарнасы. Облыстағы 2 миллионнан аса адам міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға тіркелген, яғни тұрғындардың 95-тен аса пайызы қамтылып отыр. Мұндай мәлімет Батыржан Байжымановтың төрағалығымен өткен облыстық үш жақты комиссияның кезекті отырысында айтылды. Өзін-өзі жұмыспен қамтығандарға міндетті медициналық жарна төлеу үшін арнайы 52 терминал орнатылған. Алайда облыс әкімі орынбасарының айтуынша, осы МС жүйесін енгізу жұмыстары тиісті деңгейде жүргізілмей жатыр. Ол жауаптыларға міндеттелген жұмыстарды 1 сәуірге дейін толық аяқтауды тапсырды. Сондай-ақ әлеуметтік аударымдар бойынша берешекті азайту жұмыстары да баяндалды. Бүгінде 15 категория бойынша 1 миллион 183 мың анан аса адам әлеуметтік жарналарды төлеуден босатылған. Жиында коронавирустың алдын алу шаралары да айтылды. Деректерге сүйенсек, 2019 жылдың желтоқсанынан биылғы қаңтарға дейін 7000-нан астам адам шекарадан өткен. Азаматтар толық тексерілді. Денсаулықтарына шағым жоқ деп мәлімдеді Асқат Шарапиев. Десе де облыстағы медициналық мекемелер кез келген күтпеген жағдайға дайын болу керек деп түйіндеді жиын төрағасы. Вы знаете, ситуация в мире. Бұл жағдай әлемдік деңгейде қиындық тудырып отырған мәселе. Білесіздер, вирус тараған аймақта 70 мыңға жуық адам қауіпті вирус жұқтырады. Сондай-ақ, біз кезгелген жағдайға дайын болуымыз қажет. Қазір ауруханаларда қосымша орындар дайын. Коронавирус тараған елдерден келген азаматтар бірден 14 күнге карантинге жабылады. Дәрігерлердің бақылауында болады. Қасиетті Құранның жаңа аудармасы мен тәпсірі жарық көрді. Елордада кітаптың таныстырылымы өтті. Қасиетті Құран мағынасы мен түсініктемелер атты еңбектің таныстырылымына бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы зиялы қауым өкілдері мен дін қайраткерлері қатысты. Жалпы биыл Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына 30 жыл. Осыған орай басқарма көптеген игі шара өткізуді жоспарлап отыр.
Құран аударылмайды, ол Алланың сөзі. Оны тәпсірлейді және қысқаша мазмұнын жазады. Қасиетті кітап ғасырлар өте ашылып жатқан тылсым сырлар мен ғылыми, стилистикалық, интерпретациялық мұғжизаға ие. Қазіргі мұсылман мемлекеттеріндегі діни аласапырандар мен жатағымның жетегінде кетудің бәрі ғылыми түсініктің жоқтығынан басталды. Біздің елде де солай. Егер әу баста ғалымдар болып, Құранды, пайғамбар сүннетін, ислам танудың негіздерін айнадай ашық түсіндіріп берсе, қайда кетеді жамағат? Қашан басталды бұл жатағыма кету? Біздің қоғамда рухани деградация болды, кадрлық проблема болды, білімді жастар, білімді аға буын, білесіз, кеңестік кезеңінен шыққан, олар діннен хабар болған жоқ, жас буын, екі бастан оларға бағыт-бағдар беретін ешкім болған жоқ, діни орталықтар болған жоқ, кейбір мешіттер болса, олар діни рәсімдермен шектеліп қалды, ағартушылықпен емес. Ғылым мен ғалым көбейген жерде жатағымдарды түбегейлі жою мүмкін емес, бірақ енді теріс пиғылмен қате түсініктің ел тыныштығын бұзуына жол бермеу керек. Тәуелсіздік жылдары Құран кәрімді қазақша тәпсірлеген 10-ға жуық ғылыми еңбек жарық көрді. Соның тағы бірін бүгін Қазақстан мұсылмандар бірлестігі таныстырды. Бұл Құранның ерекшелігінде сол ихтилафты және талас мәселелер бар. Сол талас мәселелерді кеңінен түсіндіріп кетеді. Мысалы, джихадқа қатысты, бір адамды күпірлікке шығаруға қатысты, соғысқа қатысты аяттар кеңінен түсіндіріледі. Бұл қай кезде түскен, қандай мақсатта айтылған, қазір бұл аяттар қазіргі заманда қандай қолданыста, осыған кеңінен түсіндіріп беретін болады. Кітапты аударған Ершат Оңғаров, Наиб Мүфти аудармаға 10 жыл уақытын жұмсапты. Ол аударма барысында Мысыр, Түркия, араб мемлекеттеріндегі түпнұсқа қолжазбаларға сүйене отырып, дін мен дәстүр сабақтастығына мән берген. Жаңағы төрт ерекшелігі, бұның жаңағы арабша мәтін берілген, және оның мағынасы, сосын оның арабша мәтіннің транскрипциясы, оқылуы, дұрыс оқылуы, сосын төртінші тәпсірі берілген. Яғни түсініктемесі жастарды рухани тәрбиеге және терең таным алуға құрал болады деп өзім сенем. Кітап көлемі 1000 беттен асады, таралымы әзірге 3000 дана. Басты назарда Құранды елге қазақ тілінде қазақтың салтына сай түсіндіріп жазу болған. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Халықты нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы нақты нәтижелер беруде. Мәселен, Алматы облысында бұл бағдарламамен 6%-дық жеңілдетілген несие алып, кәсіп бастаушылар қатары көбейіп келеді. Амантай Медетбеков екінші топтағы мүгедек, бірақ мемлекет қолдауын тиімді пайдаланып, өткен жылы өз кәсібін дамытуға қадам жасады. 4 миллион теңге шағын несие алып, 14 бас сауын сиыр сатып алыпты. Қазір алды төлдеп жатыр. Мынау ең үлкені 2-7 болды мынаған. Уже жем мен шөп ақырындап жейді. Сол мал басын көбейтіп, сол осы шаруамен айналыссам деген ойым бар. Сол семьямызбен енді сауын аппаратына заказ беріп қойдық. Қазір интернетте бәрі бар ғой. Сол сауын аппаратын алып, бала шаған асырап, сол бекер отырғаннан гөрі сол шаруаменен айналыссам ба деген ойым бар. Қожалығы иесі 2016 жылда шағын несие алыпты, бірақ ол кезде бордақыланған 23 бас зеңгі баба төлін өсіруді жөн көрген. Ол кезде 4 жылға алған несиесін уақытынан бұрын төлеп тастаған. Ал биыл 6,5 жылға алған. Шағын несиенің тиімділігінің арқасында осы жолғы қарызында уақытынан бұрын жапсам дейді. 6,1%-мен берді. Несиені өте жағы тиімді деп өзім ойлаймын. Өйткені 16 жылда алған уақытта жаман болған жоқпыз. Өте жағы жеңіл пайыз, 6,1 деген бұл мал деген өзін өзі ақтайды. Енді бір Алланың қалауыменен бәрі жасалады ғой. Жалпы Алматы облысында 67 мыңнан аса мүмкіндігі шектеулі азамат бар. Соның тек 43 мыңға жуыға еңбекке жарамды. Былтыр 903 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Сондай-ақ 74 адам шағын несие алды. Тағы 78 жеке тұлғаға жаңа бизнес идеяларды дамытуға қайтарымсыз 100 және 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде грант бөлінді. 2019 жылы ерекше қажеттілігі бар адамдарды шағын несиемен қамтамасыз етуге 250 миллион теңге қаржы бағытталды. Биылғы жылға да жоспарлар ауқымды. 2020 жылы
мүмкіндігі шектеулі азаматтар цифрлық фабрика ретінде 770 орынды құрайтын жұмыс орнын ашылайын деп отыр. Яғни архив. Оның ішінде 10%, яғни 77 жұмыс орны бұл мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған. 2020 жылға құрған пландарымыз ретінде бұл 32 грант болса, 68-і оның ішінде шағын несие болып саналады. Яғни шағын несиені алғанда әрбір адамдар өзінің жаңа бизнес идеясы туындаған кезде алуы мүмкін. Облыста жоспарға сай биыл 1270 мүмкіндігі шектеулі азамат жұмыспен қамтамасыз етілуі тиіс. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 367 адамға көп. Қазірдің өзінде жыл басынан бері 20 адам тұрақты жұмыс тапқан. Рахат Рахымжанов, Жаслан Шынгенже, Жетісу арнасы. Ақын Абай Құнанбайұлының шығармалары көзі тірісінде мойындалып, қазақ әдебиетінің жауһарына айналған. Ұлы классик мұрасы жыл өткен сайын ұлт құндылығына айналып, ұлықталып келеді. Таяуда Абай мұрасы халық қазынасы деген атаумен Дінмұхамед Қонаев атындағы Еуразия заң академиясында музыкалық поэтикалық кеш өтті. Білім ордасының сахнасында академиялық ансамбльдің орындауында қазақ поэзиясының дара тұлғасының әндері шырқалды, ал студенттер Абай өлеңдері мен қара сөздерін нақышына келтіре оқыды. Сонымен қатар атаулы шарада арнайы кітап көрмесі де ұйымдастырылды. Академия ректорының айтуынша, мұндай қазақ әдебиеті мен поэзиясын ұлықтауға арналған іс-шаралар жиі ұйымдастырылады. Ал бүгінгі кеш білімгерлердің Абай Құнанбаевтың шығармашылық мұрасы туралы білімдерін жетілдіруге бағытталған. Біз егер де Абайдың поэзиясын, басқа да еңбектерін жастарға дарытып, солай тәрбиелесек, жастарымыз жақсы азамат болып өседі ма деген ойымыз бар. Әрбір біздің академияны бітірген жастар соны бәріне өзі сезініп, оғып, өз бойына сондай жасаса, онда біздің азаматтар жақсы маман болады. Нұротан партиясына 21 жыл. Бас партияның туған күніне орай қалалық филиалы салтанатты жиын өткізді. Мерекелік шараға ұйымның саяси кеңес, бюро, депутаттық фракция, партиялық бақылау, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл қоғамдық кеңес мүшелері мен Жас Отан жастар қанаты қатысты. Жиын барысында Нұротанның 21 жылда атқарған жұмыстары мен жүзеге асырған бағдарламалары, реформалар айтылды. Мәселен, қалалық филиал құрылған кезде 1013 адам ғана мүше болса, бүгінгі таңда оның саны 10000-нан асып жығылады. Сонымен қатар халықтың партияға деген сенімі артып келеді. Бір жыл ішінде 301 қоғамдық қабылда өткізіп, 523 адам қабылданған. Оның 235-нің мәселесі оңтайлы шешіліп, 288-іне заң аясында кеңес берілген. Сондай-ақ салтанатты шарада бірқатар партиялықтар мен жақтастары алғыс хаттармен марапатталды. Партияға жаңадан кірген мүшелеріне партиялық билет табысталды. Сол 21 жылдың ішінде Нұр Отан партиясының бастамасыменен халықтың әл-ауқатын арттыру жөнінен үлкен жұмыстар атқарылды. Бұл партия билікпенен халық арасындағы алтын көпірге айналды. Сенімді серігі болды. Оны біз бүгін осы Талдықорған қаласының өзінен де, Талдықорған қаласының тұрғындары да, партия белсенділері де осыны сезініп жатыр. Кеген ауданында жарты мыңға жуық ат қатысқан көкпар тартысы өтті. Қазақтың ат спорты дәріптелген жарыс көршілес Райымбек атбегілер арасында өтті. Жүлде қорына 300 мың теңге тағайындалды. Тілшіміз Амина Құдайберген баяндасын. Бүлексаз ауылының атшабар алаңына 500-ден аса көкпаршы жиылды. Аспантау етегінде жатқан аймақ халқының еңбектеген баласына дейін ат үстінде. Сондықтан жаппай көкпар тартысы үлкендер мен жасөспірімдер арасында жеке-жеке ұйымдастырылды. Көкпаршылар салым салу үшін бар күштерін салды. Қызу тартыс тұлпардың ептілігін жігіттің мықтылығын дәлелдей түсті. Қатысушылар қатарында аймақтық халықаралық ат спортының чемпиондары да болды. Қазіргі ауданымызда болып жатқан жаппай көкпар өте керемет өтуде. Мен кішкентай жасымнан тай үйретіп бастап, содан құнан мініп, құнанына дөне мініп бастаған баламыз. Солай
солай ат спортына келді. Біз қазіргі таңда Қазақстан ішінде және Қырғызстан елді мекенінде көкпардыққа барып жүр. Мен Бөліксіз ауылының тумасымын, мен қазіргі таңда Қазақстан ұлттық құрама командасының мүшесімін. Жарыс енді жақсы өтіп жатыр, бұл ата-бабамыздан келатқан жарыс қой, бұл қанға сіңген нәрсе. Алматы қаласы, Алматы облысында көкпар шауып, аударыспақтан 60 килода Қазақстанның сборный несі болдым, чемпион, мастер спортынан. Одан кейін Қазақстанның атынан шығып Азия чемпионы болды. Көкпар жарысы ұлы даланың жеті қыры мақаласын жүзеге асыру мен бабадан қалған ұлттық құндылықтарды дәріптеу мақсатында ұйымдастырылды. Сонымен қатар шара ат спортын дамытуды, жастарды бұл өнер түріне баулуды көздейді. Осы Бөліксазымыздың ауылымыздың 70-тен 2000-ға шейін жігіттеріміз осыны ұйымдастырып, осы бізге спонсор болып, осы көкпар жағдайын көмек беріп жатыр. Екі ауданның ортасында ай сайын өтетін ауыспалы көкпар, жаппай көкпар. Атадан қанымызда келе жатқан көкістер, жастар атқа мініп көкпар тартпаса, делебеміз қозып, мысалы осының ай сайын осылай қарға да қарамай, боранға да қарамай тартып келе жатқанбыз. Жарыс қас қарайғанша жалғасты. Көкпардың жүлде қоры 300 мың теңге болды, ал ең соңғы салымшыға ұйымдастырушылар тай мінгізді. Әмина Құдайберген, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорғанда мемлекеттік қызметкерлер арасында шағын футболдан түнгі лига чемпионаты өз мәресіне жетті. Жарысқа 7 команда қатысты. Бұл турнир Жетісу өңірінде қатарынан екінші рет ұйымдастырылып отыр. Облыстық басқармалар мен мемлекеттік қызметкерлер және аудан әкімдіктер арасындағы түнгі лига турнирі бір ай бойына жалғасты. Қатысушылар аптасына екі рет кешкі уақытта өзара бәсекеге түсті. Жалпы бұл жарыс бұқаралық спортты дамытып, саламатты өмір салтын қалыптастыруға бағытталды. Әрі еріктілер жылына орай ұйымдастырылып отыр. Осындай турнирлер көбейе берсе жақсы болады деймін. Өткені өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік қызметкерлердің арасында болып атқан осындай жарыстар жыл сайын өсіп келатыр. Бұл жұмысшылардың спортқа деген қызығушылығын арттырады. Түнгі лиганың биылғы маусымында Алматы облысы прокуратурасының командасы топ жарды. Олар ұпай саны бойынша қарсыластарының барлығын басып озды. Екінші орын облыс әкімдігі аппаратының футбол ұжымына тиді. Қола жүлде Көксу ауданының жігіттеріне бұйырды. Жарысқа қатысқан командалардың барлығы мықты болды. Әсіресе жастардың спортқа көптеп көңіл бөліп, турнирде өнер көрсетуі бізді қуантты. Бұл жарысқа біз бірінші рет қатыстық. Жақсы дайындықтың арқасында жеңіске жеттік. Жарыс соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлер марапатталды. Сонымен қатар бұл күні үздік қорғаушы, шабуылшы, қақпашы сияқты бірнеше танылым бойынша ойыншылар марапатталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша түнгі лига біріншілігі жылда өтіп дәстүрге айналмақ. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.